сәлеметсіздер ме құрметті оқушылар бүгін сіздермен сегізінші сынып бойынша химия пәнінен олимпиада сұрақтарын талдайтын боламыз бірінші сұрағымыз қатты сұйық және газдардың көрсетілген бөлшекті құрамы бойынша берілген дұрыс анықтамаларды қарауымыз кереккен. екен енді мына бір схемаға жақсылап назар аударайық бұл жерде ә, бір заттың агрегаттық күйлері берілген иә судікі қатты бұл мұз түрінде сұйық яғни стакандағы су ретінде және де газ бу ретінде берілген және де бұл агрегаттық күйдегі заттардың бөлшекті құрамы берілген мысалға мұзға назар аударайықшы мұздағы бөлшектер өте бір бірімен тығыз орналасқан иә сұйық күйге ауысқан кезде бөлшектердің арасы ашылады және де газ болғанда бөлшектер тым бір бірінен алыск кетет, кететін болғандықтан олар жеңіл қозғалып бастайды енді анықтамаларға назар аударайық бұл жерде біз тек қана дұрысын таңдауымыз керек біріншісі қатты сұйық және газ бөлшектерінің арасында бос орындар бар бос орын бар екенін байқадық алайда қатты агрегаттық күйдегі заттардың бөлшектері өте тығыз орналасады дедік е? бос орын қай кезде пайда болады кен сұйық және газ күйіне өткен кезде демек бірінші анықтамамызда қате бар екіншісі заттардың күйі өзгерген кезде бөлшектер арасындағы қашықтық өзгереді ол нәрсе байқалады мысалға қатты затта тұйық яғни ә, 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 тығыз орналасқан болса сұйықта сәл ашылады ал газ болғанда арасы тым ашық болады демек екінші анықтамамыз бізде дұрыс қатты заттар пішінін сақтай алса сұйық және газдар сақтай алмайды яғни қатты заттар бізде өзінің пішіні болады оларды пішінін біз өзгер аламыз ороп немесе кесіп ал сұйық зат ә, ол ыдыстың ыдыстың қан, пішіні қандай болса сол ыдыстың пішінін алады газ болса мүлдем пішіні болмайды оны да біз міндетті түрде бір ыдысқа немесе қапқа салуымыз керек екен демек үшінші анықтамамыз бізде дұрыс я? қатты зат пішінін сақтай алады ал сұйық пен газдар сақтай алмайды демек дұрыс нұсқамыз екі және үшінші анықтамалар келесі сұрақ периодтық кесте бойынша берилий атомынан бастап астатқа дейін диагональ жүргізетін болсақ сол, жақта, сол жақтағы элементтер металға жатады я? оң жақтағылар бейметалға жатқызуға болады екен демек бізге қазір кестеде менделеев кестесінен 12 элемент берілген сол элементтердің ішінен металл және бейметалдардың сандарын салыстыруымыз қажет ең алдымен металдарды бір бөліп өтейік менделеев кестесіне мұқият назар аударамыз берилиден атомға дейін диагональ сызамыз диагональ деген мысалға мына жақта кесте болатын болса мына жақта берили орналасқан төмен жақта а, а, а не асат орналасқан демек диагональ сызып сол жақтағыларды металға жатқызамыз оң жақтағыларды бейметалға жатқызады екенбіз демек ә, біз егер диагональдың төменгі жағын қарайтын болсақ аз, ә, яғни алтын металға жатады мыс металлға жатады темір платина сынап жатады алюминий және мырыш тағы да қосымша натриде де металға жатады екен қалған төрт элементіміз бізде кімге жатқызамыз бей металға. демек металдарды санын қарайтын болсақ әлде қайда көп екенін байқаймыз алайда санап өтейік төрт және де қосымша тағы да төртеу жалып алғанда сегіз металл бар және де төрт бейметалл бар металдар бізде ә, бейметалға қарағанда әлде қайда көп демек дұрыс нұсқамыз дж нұсқасы үшінші есеп n 1, n 2 және н 3 мәндерін өзара салыстыруымыз қажет я? жақшада не, не айтылған барлық мөлшерлер қалыпты жағдайда өлшенген ескертеді енді бізде ә, кестеде не берілген қосылыстар қосылыстардың мөлшерлері әртүрлі мөлшер біріншісі көлем екіншісі атом немесе молекула саны және де үшіншісі масса я? Ә? үш түрлі көлем үш түрлі мөлшер бар және де бізге нені тап тұр моль санын яғни еске түсіретін болсақ химияда зат мөлшері деген ә, яғни бір белгі бар ол зат мөлшерін біз үш түрлі формуламен анықтай аламыз я? Ә? Ню, моль санын қалай анықтасақ болады массаны молекулалық массаға бөліп одан кейін ә, жаңадай көлемді қалыпты жағдайдағы 22 бүтін оннан төртке бөліп қалыпты жағдай екені бізге ескертілген иә және де үшінші әдісі ол атом немесе молекула санын авогадро санына бөлу демек осы үш тәсілмен біз кез келген элементтің немесе қосылыстың зат мөлшерін анықтай аламыз біріншісін анықтап көрейік көлем берілген жағдайда 22 екі бүтін оннан төртке бөлсек демек қырық төрт бүтін оннан төртке бөлетін болсақ зат мөлшеріміз екі мольге тең болады екен келесі молекула санын авагадра санына бөлеміз авагадра саны 6 бүтін жүзден екі көбейтілген онның жиырма үш дәрежесіне тең 10 жиырма үш дәрежелері қысқарғанда тоғыз бен алты яғни тоғызды -да алтыға бөлсек қысқартатын болсақ қанша болады мына жақта екі қалады мына жақта үш қалады демек үшті екіге бір жарым моль шығады екен келесі ол бізде масса масса болғанда молекулалық массаны формула қарап анықтаймыз бұны менделеев кестесінен қарай алады фосфорымыз бізде 31 ге тең отыз бірді екіге көбейтеміз алпыс екі және де оттегіміз 16 16-ға тең он алтыны беске көбейтсек 80. жалпы алған кезде 142 деген сан шығады екеуін қосамыз сонда 355 ті 142 бесті бөлетін болсақ онда бізде қанша шығады екен екі бүтін оннан бес моль зат мөлшері пайда болады енді осы үш мәнді өзара салыстырамыз қарайтын болсақ ең үлкені бізде n 3 иә yeah? n 3 n 3тен n 3 кімнен үлкен n 1ден үлкен n 1 бізде кімнен үлкен n 2ден үлкен демек дұрыс жауабымыз мына бір ә, схемаға сәйкес келу керек 3, 1, 2 деген бұл бізде б нұсқасына сәйкес кептір. тұр келесі төртінші сұрақта бізде атом моделінің құрамы берілген я? атом моделінің құрылысы дұрыс ретке келу үшін қай бөлшектердің орнын ауыстыру керек яғни бұл жерде модель берілгенімен ішінде бір қате бар деген сөз міндетті түрде атомның құрылысын еске түсіреміз атом неден тұрады біздің жер шары сияқты я? немесе галактика сияқты неден тұрады екен ортасында ядро болады осы ядроның ішінде бізде кімдер орын алады протон және нейтрон ал электрон болса ядроның сыртында орналасқан енді Ә, біз нені айттық ядраның ішінде протон мен нейтрон болады дедік алайда протонды бізде сырттағы бөлшекті көрсетіп қойған иә демек төртінші нұсқамыз бізде қате болып есептеледі одан кейін екінші қатені табуымыз керек себебі біз олардың орнын ауыстырамыз иә келесі ол электрон электрон біз сыртта орналасады дедік алайда электронды іштегі бөлшек яғни ядроның ішіндегі бөлшекті көрсеткен демек үш пен төрт қате болғандықтан ол екеуінің орнын ауыстырамыз нейтронды тексерейік нейтрон іште орналасқан дұрыс яғни екеуі әртүрлі бөлшекті көрсетіп тұр және орбиталь электрондар бізде орбиталь бойынша айналады иә галактикада әрбір планетаның өзінің орбиталы болған секілді демек үшпен пен төртті орнын ауыстыратын болсақ бізде не декен екен атомның құрылысы дұрыс ретке келеді екен дұрыс нұсқамыз д дұ нұсқасы келесі бесінші сұрақ төмендегі суретте екі түрлі бөлшектердің өзгеру құбылысы бейнеленген екі құбылыс бар біріншісі бізде молекулаларға назар аударайық жақсылап е? бөлшектеріміз мысалға бір көк молек, ә, бір көк элементте және екі қызыл элементтен құралған құбылыс біткен кезде бұл бөлшектер ешқандай өзгеріссіз жай төмен түсіп жинақталып тұр екінші құбылыста екі жасыл бөлшек бар екі сары бөлшек бар алайда бұлар екінші құбылыс өткеннен кейін қандай күйге айналады екен бір жасыл екі сарыдан бір жасыл екі сарыдан тұратын басқаша бір қосылысқа айналады демек бізде екінші құбылыста құрамының өзгеруі пайда болса бірінші құбылыста ешқандай өзгеріс көрмейміз демек енді мына жақтағы құбылыстарға байланысты берілген сипаттамалардың дұрыс емесін табуымыз керек біріншісі екі құбылыста бөлшектердің әрі молекулалық құрамы әрі сырт көрінісі өзгереді бұл, нұс, бұл нұсқамыз бұл сипаттамамыз дұрыс неге себебі екіншіде басқа бір зат пайда болып жатыр және де сырт көрінісі де өзгеріп тұр екіншісі бірінші құбылыста яғни бірінші нұсқамыз дұрыс бірінші құбылыста бөлшектердің тек физикалық күйі өзгереді яғни физикалық күйін өзгерін мысал ретінде Мұна бізде сұйық зат болуы мүмкін одан кейін ол қатқан кезде молекулалар қозғалуын тоқтатып бір жерге жинақталуы мүмкін демек бірінші құбылыста шындығында да физикалық бір өзгеру болуы мүмкін екінші үшінші нұсқамыз екі құбылыста да жаңа зат түзіледі бұл нұсқамыз бізде қате неге себебі біз бірінші құбылыста нені көрдік құрамында ешқандай өзгеріс жоқ демек жаңа заттың пайда болуы мүмкін емес деген сөз ал екінші құбылыста құрамы өзгергендіктен жаңа зат пайда болды деп айта аламыз демек нұсқамыз бізде дұрыс емес сипаттамаға сай келеді яғни дұрыс жауапқа да келіп тұр д бірінші құбылыста химиялық құрамы өзгермесе екінші құбылыста өзгеріп жаңа қосылыс түзеді бұл алғашқы сипаттамаларға сай келіп тұр демек тағы да еске түсірейік бірінші құбылыста ешқандай құрамында өзгеріс жоқ ал екінші құбылыста жаңа бір молекулар пайда болатыр. демек бізде д нұсқамыз да дұрыс сипаттамаға сәйкес демек мына жақта дұрыс жауап тек Ц.